Алматыда карантин тәртібіне көнбей ережені ескермеген 83 адам әкімшілік жауапқа тартылды. Ал үйлердің арасындағы көшелер мен қалаға кірмек болғандардың жолын кесу үшін қосымша 30 тосқауыл бекеті қойылды. Қазір әріптесім Алмас Садуақас негізгі блок бекеттегі адамдардың кіріс шығыс жағдайы қалай екен айтып беруге әзір. Ол дәл қазір бізбен тікелей байланыста. Алмас, армысыз? Қалаға кірем немесе ауылға кетем деушілер қазіргі таңда көп пе? Эфирдесіз. Саламатсыз, жан сыярмыз, құрметті көрермен. Дәл қазір біз Алматы мен Алматы облысының шекарасындағы нөмір 20-ші тосқауыл бекет, яғни Алтын Орда базарының жанындағы осы өткізу және кіргізу бекетінің маңындамыз. Карантин жарияланғалы бері осы көпірдегі халықтың нөпірі өте көп болғанын айта кетейік. Сол кездерде қалаға кірем немесе ауылға барам деген халықтың саны едәуір көп болған, яғни 60 мың 70 мың. Ал қазіргі мына соңғы 3 күннің айналасында қалаға тек қана арнайы қызмет, коммуналдық қызмет, сондай-ақ медицина саласының мамандарын ғана кіргізеді. Ол үшін де арнайы рұқсат керек. Соңғы мәліметтерге қарайтын болсақ, негізі қалаға 1000-ден астам адам, жалпы 2000-ден астам көлік кірсе, ал шыққандардың саны одан әлдеқайда аз. Осы бекетті қазіргі тексеру өте қатал, барлығын құжаттарын тіркелген мекен жайын қарайды. Сондай-ақ тепловизорлар, яғни арнайы адамның денсаулығын тексеретін құрылғылар мен барлығының денсаулығын тексереді, яғни дене қызуы жоқ па, бар ма, науқас па, жоқ науқас емес па. Сол жағында өте қатал мұндағы тәртіп. Тәртіп сақшылары, ұлттық ұлан сарбаздар және арнайы жасақтың қызметкерлері өздерінің жұмысын мінсіз атқарып жатқанын айта кетейік. Сонымен бірге бүгін енді негізгі демалыс күндері аяқталып, жалпы ресми жұмыс күні басталғанымен де қазіргі мына осы бүгін осы бекетке, жалпы тосқауыл бекетіне қаланың сыртындағы ауылдардан, яғни елді мекендерден, соның ішінде мына Қарасай ауданы, Жамбыл ауданындағы бірқатар елді мекендер, Ұзынағаш, Мыңбаев, Үмбетәлі, Қарғалы, Дегерес, Жамбыл, Қаскелең, Қошмамбет деген сияқты мындай елді мекендер көп, жалпы Абай атты міне Алмалы, осы жерден мыңдаған адамдар осы Алматыға барып жұмыс істейтін. Енді олар қазір кезде көбісі осы жағдайды түсініп үйінде отырса деген ниет бар, ең бастысы. Жансая, міне біздегі қазіргі ахуал осындай. Бағанағы тәртіп бұзған азаматтар жөнінде айтатын болсақ, осы соңғы 4 күннің тексеріс нәтижесінде Алматы қалалық полиция департаменті 80-ден астам адамды мына жаяу, жалпы жасырын жолдармен өтпек болған ниетте, жалпы оларды дер кезінде құрықтап, жалпы оларға әкімшілік жаза қолданды, түсіндіру шаралары өткізілді. Соның 39-ы уақытша оқшаулау мекемелерінде қазіргі алынған болатын. Ең басты айта кетейік, адам тәртіпке бағыну керек, сонда ғана бұл қиын қыстау жағдайдан бәріміз аман есен шығамыз. Жансия, сөз кезек өзіңізде. Рахмет, Алмас, ақпаратыңызға. Дәл қазір бізбен тікелей байланыста болған Алматыдағы әріптесім Алмас Садуақас Алматыдағы жағдайды өз көзімен көріп, сол ошақ орнында болып бізге тың деректермен бөлісті. Көп рахмет, Алмас.